Aral meşiti İslam Akbarattıq Ağartu Paraqşası osunadı. Peygamber oğan Allah'nın iyiligi men səlemi bolsun, ömrinden dərster toptaması. Ustaz Нұрсұлтан Рысмағанбетұлы. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadullahi Rabbil alemin. Salatan ve selamun alel meb'uthil amin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'da. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah Teala barşanızın koşuluk ibadatlarınızı kabul etsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömründeki hicretin 7. yılı, peygamberliktің 20. yılı орын алған оқиғаларды ары қарай жалғастырамыз. Кешегі келген жеріміз бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға уланған еттің сөйлеуі, піскен еттің сөйлеуі. Бұл пайғамбарлықтың мұғжизасы. Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның мұғжизасы. Бұл қалай болды? Хайбар қамалы алынғаннан кейін яһудилер пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды қонақ қыламыз деді. Солардың ішінде Sallam ibn Mishkam деген кісінің әйелі Zeyd Zeynep bint Harisa деген әйел кісі сұрастырып жүреді екен. Мына пайғамбар қай жерін жақсы көреді, қойды қандай тамақ жақсы көреді, қой жақсы көре ме, не жақсы көреді, қой болса оның қай жерін жақсы көреді деген сияқты. Пайғамбар сосын қойдың сирағын жақсы көреді екен. Сирағын сан бөлігі бар ғой, соны жақсы көреді, соны біліп алады бұл әйел. Сөйтеді де бір қойдың етін толайымен дайындайды асып. Сонда сол етті солайымен улайды ғой, етті түгелмен улайды. Бірақ соның жаңағы сирағынан санына дейін уды бірнеше есе қатты улайды. Сөйтіп пайғамбар саласының алдына үлкен дастархан сахабалармен бірге отырған кезде әкеп жаяды ғой. Пайғамбар саласының орнында ештеңе жоқ, жаңағы еттен, сирақ бөлігінен алып, аузына салған бойда кенеттен қайтадан түкіреді. Сонда сахабаларға айтып үлгереді: "Кім жеген болса тастаңдар" дейді ауыздарында. "Мына ет маған хабар беріп жатыр өзінің уланғандығы жайында" дейді. Мына ет маған хабар беріп жатыр өзінің уланғандығы. Оның қасында пайғамбар саллаллаху алейхи Bishr ibn Bara деген сахабалардың көбісі жұтып үлгермеген, мына жұтып үлгерген екен де, жаңа Bishr ibn Bara деген. Сол жерде сеспей кетті дейді, бірден жеген бойда. Жұтқан кісі кетті. Жұтпаған сахабаларға пайғамбар саллаллаху алейхи бірден дереу барлығын жатқызды да хижама алды дейді. Қан алдыру деген бар ғой, хижама, дұрыс па? Адам уланған кезде де хижам алдырады деген. Сахабалар жаңағы аузына ет салғандардың барлығын істеді дейді, дереу хижам алдырды дейді. Басында пайғамбар саллаллаху алейхи бұл әйелді кешіргісі келген екен де. Бұл әйелді кешіргісі келген. Өйткені бұнымен сөйлеседі: "Неге олай істедің сен?" деп. Сонда бұл әйел айтады: "Zeynep bint Harisa, егер де сен патшалықты аңсап жүрген, көксеп жүрген біреу болатын болсаң" дейді, "онда сенен құтылып тынғымыз келді" дейді. "Қаншама қамалымызды алып тастадың сен біздің. Ал егер шынымен пайғамбар болатын болсаң, сенің саған бұл ет ешқандай зиян бермейді, бәрібір саған хабар келетініміз білгенбіз" дейді. Ана қараңыз. "Бәрібір саған хабар келетіндігіміз білгенбіз" дейді. Жаңа әйел адамның айтып тұрған ол. Сонымен Bishr ibn Bara радиллаһу анһу қайтыс болғаннан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ол әйелді басында кешірген дейді негізінде. Бірақ мына сахабаның өлімі себепті оны кейін қайтадан өлім жазасына кескен дейді, жаңа әйел кісі, яһуди әйелді. Екі түрлі хабар бар. Біреулер өлтірілді деп айтады, біреулер босатып кешіріп жіберді деп айтады. Енді екі түрлі хабар. Алла Тағала жақсырақ білуші оқиғаның қалай өрбегендігі жайында. Мінекей осылайша пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір өлімнен қалды, дүниеден өтетін кезінде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам ана Айша анамыздың хадисінде келеді. Айша дейді, "Маған мисуагымды әкеп берші" дейді. Мисуак, тіс тазалайтын мисуагымды. Ағаш бар ғой. Соны әкеледі Айша анамыз. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады: "Айша, әлгі Хайбарда жеген еттің дәмі аузымнан кетер емес" дейді. Көрдіңіздер ме? Баяғы жеген ет бір ғой, осыдан 3,5 жыл бұрын жеген ет, өлімінен бұрын. Өйткені осы оқиғадан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам 3,5 жылдан кейін қайтыс болады. Сол кезде мен Айша, аузыма сол еттің, уланған еттің дәмі келіп жатыр әлі деп айтады дейді. Соның ауыртпалығын мен әлі сезіп жатырмын деп айтқан екен. Демек, бұның ауруы бірнеше жылға, жұтпаса да пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бірнеше жылға істеген екен, созылған екен жаңағы уланған еттің, яһуди әйелдің улаған еті. Енді бұл оқиғадан аман-есен шыққаннан кейін Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kişiye Haybar'dan başçısı var o Kinana degen. Ijana nelet aynalıp jüreten bulay. Qoqısta qazinan aynalıp jüreten kişi. Sonun ayili Safiyya kolga tüşüpti. Safiyya bint Huyayy degen janağı Kinana'nın ayili kolga tüşüp. Endi Haybar'da qanşama adam kolga tüştü go, solardan biri Safiyya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Safiyya'ga keledi de aytat. Sen qalasan azatsın deydi. Qalasan azatsın, qalasan İslam'da kabullasın da buladı deydi. Sonda Safiyya İslam'da kabul deydi. Жаңағы Кинананың әйелі. İslam'da kabuldağından кейін Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in o әйелге қолын сұратып жібереді. Yani kim болса сол оны не істемеу үшін күңдікке түскен әйел бар ғой. Ол халал болып қалады болды. Көрдіңіздер ме? Күңдікке түсетін болса егер қыз бала, онда ол халал болып қалады ер адамға. Kim bolsa so'ning nesine kalması үшін Safiya'ni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sonday bir qavmindagi mertebesini saqtab, nega qavmindagi mertebesi? Bu Haybar'dың başçısının ayeli. Banu Nadir degan tayfa var. So'ning başçısının kızı. Yani Yahudilerдің ең үлкен tayfalarındagi ең үлкен ақсүйек отбасынан шыққан қыз бала. Сондықтан соның мәртебесін қалдыру үшін Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem adamlar nadanlık kezinde kanday bulatın olsa onun mertebesini İslam'a kelgenden keyin eshqachon tushirmagan. Bugan dalil erteng bir yıldan keyin Mekka ashlaqsa kezde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi. Kimde kim Qahbaning içine kirse amanlıqda qaladi deydi. Kimde kim özünün uyine kirse amanlıqda qaladi deydi. Yani qarşı çıqqanlar oңбайды, biroq kim uyindegi aman qaladi. Kimde kim Abu Sufyanning uyine kirse ol da amanlıqda qaladi deydi. Ana qarangız. Abu Sufyanning ne qatisi var bu yerda? Әркім өзінің үйіне кірсе аман қалады деді ғой, дұрыс па? Мен өзім үйім бар. Абу Суфиян үйіне барып не істеймін мен? Жоқ, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Суфиянның надандық дәуіріндегі мәртебесін, исламға келмей тұрғандағы мәртебесін сақтап қалып жатыр исламда да. Өйткені ол кісі сондай жақсы көреді дейді Абу Суфиян. Көрдіңіздер ме? Сондықтан Абу Суфиянның үйіне кіргендер аман қалады деп айтқан екен да. Болмаса бәрінің үйі бар жерде, меккеліктердің. Сол сияқты өзінің қауымындағы ақсүйек, шарапатты әйелді Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осылай қолын сұратып адам жіберген кезінде Сафия анамыз келісті. Күйеуге шығуға Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям келісті. Сөйтіп Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Хайбардан шыққаннан кейін 3 күн жол жүрді дейді, 3 күн. 3 күннен кейін Сафия анамыздың иддасының мерзімі бітті. Идда білеміз ғой, жаңағы күйеуінен ажырасқан әйелдікі бар, күйеу қайтыс болған әйелдікі бар, екі қабат әйелдің иддасы бар. Яғни күту керек, келесі күйеуге шығам дегенше күтетін мерзімді идда деп айтады. Сол иддасы бітеді сол 3 күннің ішінде. Сонымен не керек? Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям онымен кездесіп, сол некелер қиылғаннан кейін Сафия анамыздың бір қапталық көгеріп кеткен екен да, оны байқамаған. Жаңағы келіп көргеннен кейін барып не қылып жатыр? Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kelip soraydı, "Мынау не қылған нәрсе, мынау бетіңдегі көк күмбек, мына бір қаптал солай мен көк күмбек болады да?" Сонда айтады, "Мен Хайбар кеше алынудан бұрын" дейді, "түс көргенмін" дейді. "Түсімде толған айдың келіп қойныма кіргенін көргенмін" дейді. Сөйтіп ұйқыдан оянғаннан кейін күйеуіме айтып едім дейді. "Әлгі Мәдиналық Ясрибтік патшасы мақ. Соны көргісің ғой сен" деп оңдырмай ұрды дейді де, жаңа күйеуі бар ғой Кинана. Бірақ менің ойымда мүлдем болған жоқсың дейді. Сен бұндай нәрсе менің ойымда мүлдем болған жоқ. Сөйтсем, сол көрген түсім осы екен ғой дейді. Яғни мен пайғамбардың әйелі болатын адам екенмін ғой деп не қылған екен, топшылаған екен жағы түсті. Енді бұл яһудилерден болған жалғыз әйелі бұл пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Алла тағаланың үкімімен, бұйрығымен үйліп. Біз әрдайым айтамыз сабақта. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қатын құмар емес, басқа біреулер айтып жүргендей. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзіне берілген міндетті өтеуші ғана адам болды. Алла оған не істе деп айтып, соны істейді болды. Кейбір жүрегінде дерті бар адамдар не деп айтады? Пайғамбарда қатын құмар деп айтады. Егер де қатын құмар болатын болса дейді ғалымдарымыз айтады. Онда ол не болар еді дейді? Барлығын қыздай алатын дейді қатындарының барлығы. Бұның ешқайсысы қыз емес қой Айша анамыздан басқа. Қалған барлығы күйеуі қайтыс болған, міне, мынадай қауымында жесір қалған, мәртебесі аяқ асты тапталайын деп жатқан әйелдер, барлығы осындай әйелдер Алла тағаланың үкімімен, бұйрығымен істелінеді, некелестірілген екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям осы некесі қиылғаннан кейін Сафия анамызбен Endi bir şatırda, jolda kele jatkan кезде, kechkisin şatırtık bir jerde bolgan кезінде, Abu Ayyub al-Ansari деген sahaba var. Кеше Мәдинаға келген кезде, Пайғамбарымыз 6 ай бойы жатқан үйінде. Сол sahaba жаңа бұлай айналып жүріп түнімен ұйықтамайды дейді жаңа. Шатырдың ішінде Пайғамбарымыз жатыр, әйелі мен ше, Сафия анам. Мынау деген сыртында айналып жүрді, қолында қылышы бар деп шығарып алған дейді. Bir кезде таң атты, таң намазына Пайғамбарымыз сыртқа шықса, анау түнде айналып жүрген Абу Аyyub al-Ansari әлі айналып жүрді дейді, естіп алды жаңа таңертең. Сонда Абу Аyyub аманшылық па, не болды? Түнімен бұлай не қылатындай. Сонда жаңағы Abu Ayyub al-Ansari сахаба айтты, Алланың елшісі, мына яһуди әйелден қорқып тұрмын деп айтады дейді. Кешегі бір яһуди әйелдің істеген анау дейді. Енді мына яһуди түнде бірдеңе істеп қоя ма деп зәлем ішіп ұйқы келмеді дейді. Сонымен сізді күзетумен болдым таң атқанша дейді. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küldü deyip ya Allah Abu Ayyub'tu bizde küzetkendigi siyahtı özün bükül jamanşılıktan sakta deyip aytdı deydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem osay dua qılıb bergen eken. Şınымен bu kişi sonday bükül jamanşılıktan saktaldı. Tipti onun meyiti de saktaldı. Қазіргі İstanbul қаласында ya Hristiyanların özü təbarruk qılat deydi ana meyitine Muhammed'in жолдасы bolası go deyip. Jağ Konstantinopol'dagi. Sonday bir ulu adamğa aynaldı bu kişi Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Korkup, işindeki korkunçu bu, bırak negizinde ne? Negizinde Safiyya anamız İslam'da yüreğimin kabıldağın eken. Sebebi Omar ibn al zamanında Safiyya anamızın kasındağı köyü var koy. Kızmetçisi deyip aytayınç. Kızmetçisi сол Omar'a әңгіме айтып барады ғой. Omar Safiyya var koy. Жұманы мойындамайды, сенбіні мойындайды екен дейді. Сенбіні тойлап жүр дейді. Сенбі яһудилердің мейрамы ғой. Жексенбі Христос воскрес, воскресенье. Дұрыспа? Христиандардың мейрамы. Жұма мұсылмандардікі. Жұманы тойламай, нені тойлап жүр дейді сенбіні. Сөйтіп Омар радиаллаһу анху келеді Сафия анамызға. Маған жеткен хабар рас па дейді Сафия. Сонда Сафия анамыз айтады: "Мен исламды жүрегіммен қабылдап қойғалы қашан ей Омар" дейді. Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям маған исламды ұсынған кезде дейді, мен сенбіні жұмаға ауыстырып жібергенмін дейді. Яғни баяғыда ауыстырып жібергенмін мен, пәленбай жыл бұрын дейді Сафия анамыз. Көрдіңіздер ме? Исламды жүрегімен қабылдаған аналарымыздың бірі екен. Сонда жаңағы қызметшісіне келіп айтады ғой Сафия анамыз. Соншалықты осындай әңгімені айтатындай не түрткі болып отыр саған дейді. Жоқ нәрсені ойдан құрастырып айтып отыр. Өсек қой бұл, дұрыс па? Өсек бұл, таза өсек осыны. Жоқ нәрсені ойдан құрастырып айтып отыр. Сонда мен негізі айтқым келген жоқ, бірақ шайтан айттырды деп айтады дейді жаңағы күң қызметші. Сонда сен де өзің де шайтан да бәрі мен үйімнен құрып кетіңдер деп айтты. Бәрі азатсың деп айтты дейді жаңа. Сафия анамыз ананы азат етіп жіберген екен жаңа қызметшіні. Бұл мінекей Сафия анамызға пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның некесі сондай қатты құрметтеді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам тіпті пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам түйеге мінгізетін кезде дейді, тізесін тосатын болған дейді. Аяғым бар ғой, түйеге шөгеді ғой. Түйе шөккен кезде пайғамбарымыз былай тізетін тосатын болған, ананың тізесіне мініп барып түйеге мінетін болған екен. Бірақ сол әйелдің әдебінен дейді, Сафия анамыз өте әдепті адам болған дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам тізесін дейді, табанымен баспаған дейді ешқашан. Түсінікті ғой, мына айтып отқан нәрсеме, тізені аяғының мына табанын қойып баспағанда, тізесінің үстіне тізесін қойып барып мінетін болған екен. Шаң басқан аяғым пайғамбардың тізесінің үстінде тұрмасын деген нәрсе болған дейді ішінде. Сондай бір әдебі болған дейді, өзінің керемет. Яғни пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өзінің сол әйелін өте керемет жоғары мәртебеге көтерді. Өйткені не? Өйткені оның әкесі мұсылмандар тарапынан өлген. Күйеуі де мұсылмандар тарапынан өлген де. Көрдіңіздер, мұсылмандардан көп былайша айтқанда, ол үшін көп жапа шегілген. Бірақ енді олар өздерінің обалынан кетті ғой кешек. Білесіздер қандай нәрсе істеген, сатқындық опасы. Міне сол Сафия анамызға бір күні Айша анамыз бен Хафса деген анамыз пайғамбар салам әйелдері, оларда енді әйелдің арасында деген нәрсе бұл жарықтық, қызғаншақтық деген нәрсе тоқтамайды ғой, қияметке дейін кететін нәрсе ғой. Сол екеуі жиналып алып, Айша анамыз бен Сафия анамыз екеуі әңгімелесіп отырып, Сафия анамыз үшеуі отқан ғой, Хафса бар, Айша анамыз бар үшеуі. Сөйтіп Айша анамыз бен Хафса анамыз айтады дейді: "Е Сафия, біз саған қарағанда дейді, Алла есіне ең жақын адамдарымыз" деп айтады дейді. Бізді қатты жақсы көреді деп айтады дейді. Әңгіме қарасаңызшы, адам қоздыратын әңгіме ғой. От қоздыратын дегенім ғой. Сонда endi rinjit, Safiya anamiz rinjib qolganini na so'zga shin. Bizdik. Ya bular aytganda so Quraysh tayfasidan bizdikda. Sen yahudiysan deydi. Ang'aras ang'may qarasangiz. Payg'ambarning ayollari ko'p bo'lmasa. Sallallohu alayhi vasallam. Sonda kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam rinjib kelib aytadigan Safiya anamiz. Sonda ey Safiya deydi. Qarasangiz. Kaz men ko'rsatayim ularga deb. Ketpegeriganda payg'ambar ey Safiya sen aytmadingmi ularga deydi. Mening kuyovim Muhammad deydi. Allohning eng yuksekti pendesi payg'ambari. Ya? Mening akim Harun deydi. Yahudilerden argı atası Harun peygamber. Yani benim kökem Musa deyip aytmayısın da sen deyip. Sen de kurmetli otbasından çıkan adamsın. O nega aytmayısın salay deyip aytmayıp da. Kuank kötü deyip Safiya anam. Jaha sözde estirgenden ki. Cevap dayım buldu da kelesi de Xuda kalasa. Şimdi Safiya anamızın tağı bir aytatın nersesi bu janağı peygamber salsam janağı ömrünün en soğuk saatinde janağı sözde aytip atır koy. Ömrden öteyin deyip jatkan kezinde bu kişi Safiya anamız bitip tileydi Allah'dan. Ya Allah ol kişini ağırtkanca meni ağırtçı deyip aytadı eken. Men sen yazgan ağırudun barlığına şıdayım. Tek men kuyum aman bolsun deyip aytadı eken. Sonda eğilgen ananlarınız. Buna habarda keltirgen. Bu habar Al-Isaba fi Ma'rifati Sahaba degen kitapta kelgen eken. Kitab-ı Nisa degen bölümünde. Сол бөлімде жаңағы айкымның Сафия анамыздың дұғасы келген екен. Менің күйеуімді ауыртқанша, мен ауыртшы деп айтады екен. Қаншалықты ауыртсаң да дейді, мен оған шыдаймын дейді. Бірақ күйеуім ауырмай қойсыншы деп пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам өлімнің жаңағы соңғы сәтінде жатқан кезде осындай сөздерді айтып отыр дейді. Сонда әйелдер бір-біріне көзбен не қылып дейді, андай бір ишаралар жасап дейді. Ya деген сияқты. Әшейін айтып отқан әңгіме ғой деген сияқты. Сондай бір енді бір-біріне қызғанады ғой. Сөйтіп көзмен ишара жасаған кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам көздеріңе ие болыңдар деп айтты дейді әйелдеріне. Көздеріңе ие болыңдар дейді. Не? Валлахи иннаха ла садиқа. Алла мен ант етейін дейді. Бұл шыншыл әйел деп айтты дейді. Айтып отқан сөзінің барлығы рас деп айтты дейді. Яғни шынымен де ол жүрегімен айтып отыр ол нәрсені дейді. Мендегі ауруды өзіне алып, менің шипа тапқанымды қалап отыр ол әйел дейді. Осындай әйел кісі болған екен. Өте керемет әйел болған пайғамбар салсам өміріндегі өте ерекше орын алған әйел болған Сафия бинт Хуайй анамыз. Алла разы болсын ол әйел анамыздан. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам сіз пайғамбарсыз 40 жыл өмір сүрген екенше. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өтіп кеткеннен кейін бұл 30 жасында пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өтіп кетеді. Содан 40 жыл ары қарай пайғамбарсыз өмір сүрген. Яғни былайша айтқанда бүкіл шақуат нәпсілерін ұстаған әйелдер ғой. Өйткені пайғамбардан кейін оның әйелдеріне үйлену харам бізге. Сенде пайғамбардың жұбайлары сендердің аналарың дейді Алла Тағала Құранда айтады. Ол анаңмен некелеспейсің ғой, дұрыс па? Анамыз сияқты олар біздің харам некелесу. Сол бүкіл шақуатын ұстап не істеп өткен. Тек пайғамбармен кездесуді аңсап мәңгі бақилыққа Муауия ибн Абу Суфиян деген Sahabanın zamanında Umavilerden halifalığı koyun. Sol zamanda Hicret'in 50. yılı Jitpiske tayağın çağında Safiye anamız Allah Tağala'nın huzuruna attangan edin. Buna ki Sol Safiye anamız ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hicret'in 7. yılında bas koskan edin. Şimdi Haccac ibn Ilat radıyallahu anhudun oğigası kep kaptım necerde bu kısını aytayıq. Haccac ibn Ilat deyin kısı bu indi кеше хайвар алынды ғой. Сол хайвар алынған кезде бұл өзі саудагер екенше, саудагер кісі болады. Соны Меккеде біраз мал дүниесі қалып қойған, тағы бір әйел қалып қойған Меккеде. Соны енді ол барып алып жинай алатындай бір мүмкіншілік таппай жүр екен. Сол Алланың қалауымен хайвар алынғаннан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламға келеді, исламды қабылдайды дейді. Сөйтіп келіп Алланың елшісі менің Меккеде біраз мал дүнием бар дейді. Біршама мал дүнием, бірақ енді оны ала алмай жүр, мен соны барып бірақ алсам бола ма, маған өтірік айтуға рұқсат па дейді. Өзіңдікі ма мал дүние? Өзімнің мал дүнием дейді. Олай болатын болса рұқсат дейді пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Сөйтеді де Хайбардан шығып, жоғарыда Хайбардан шығып Меккеге келеді. Екі орта қазір есептеп айтып беремін. Мекке мен Мәдинаның арасы 500 шақырым шамамен. Оған 170 қосамыз қанша болды? 670 шақырым шамамен, 650-670 шақырым. Сол жолды тездетіп келеді. Өйткені Ana Хайбардың алынғандығы туралы хабар Меккеге жетпеу керек қой әуелі. Мұны бірінші жеткізу керек. Меккеге ұшып, жаңағы шауып жетіп келеді, Меккеге келіп айқайлап келеді. Ва, Мекке халқы, сендерге қуанышты хабарым бар дейді. Не хабар? Мұхаммед деген ой сырада жеңілді Хайбардан дейді. Мә, ана Меккедегі мүшриктер қатты қуанады. Енді қалай өлтірерін білмей жүр пайғамбарымыз. Өте қатты қуанып, бөркілерін аспанға лақтырып Қол олма дейді, қаншама сахабасы өліп қалды дейді Хайбарда. Мұхаммед қолға түсті дейді, ана әңгімесін қараңыз, қолға түсті дейді. Енді хайбарлық яхудилер айтып жатыр, біз өлтірмей қойық, Мұхаммедті одан да өлтіруге қатты ынтызар болып отқан Меккенің халқына берейік, солар өлтірсін деп сендерге дайындап жатыр дейді жаңа Мұхаммедті. Келіп қалады осы менің артымда жақын арада. Сол мен жаңа қарыз нелерім бар ғой, осы сүйінші хабарым үшін бәрін жинап беріңдерші дейді ғой. Хайбардың малын есінен барып сатып алайын дейді. Мұхаммедтен түскен олжаны хайбарлықтар иемденіп алды дейді. Енді мен барып тез сауда істеуім керек жерге барды дейді ғой. Ана әңгімені қараңыз. Сөйтеді де Меккедегі бермей жүрген қарыздар бар ғой. Соның бәрін жинап алады. Қуанғаннан бәрі қарызын беріп жібереді ғой. Соның барлығын жинап алады да әйеліне келеді де айтады: "Мен шығып кеткеннен кейін 3 күннен кейін артымнан шық" дейді. Мына хабарды есткен кезде пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның көкесі бар Аббас деген. Пайғамбардың әкесі бар Абдулла, дұрыс па? Абдулланың бауыры бар Аббас деген. Сол Аббас мына хабарды естіген кезде жүрегі тоқтап қала жаздаған. Кетіп бара жатқан кезде Меккенің қағбаның жанында естиді ғой хабарын. Естіген кезде сылқытып отыра қалады сол жерге ше. Сөйтіп Аббас жаңағы хабарды айтып естіп болғаннан кейін өзінің қызметшісін жібереді ғой Хаджажға. Жаңа хабарды айтып келген кісіге. Сонда жаңа қызметші келіп: "Ей Хаджаж, Аббас сұрап жатыр, сен айтқан хабар шынымен сондай ма?" дейді. "Шынымен Мұхаммед жеңіліп ұсталып жатыр ма?" дейді. Сонда: "Сен барда иеңе айт" дейді, қожайының Аббасқа барып айтып бар. "Мен онымен жеке кездесем, бірақ оған адам сенгісіз қуанышты хабарым бар" дейді. "Бірақ ешкім айтпа" дейді, "тек сол Аббасқа ғана айт" дейді. Сонымен бұл баратта Аббастың үйіне барып сол хабарды айтады. "Ешкімге айтпа, саған айтатын бір өзінің қуанышты хабар бар" екен дейді. Сонда Аббас жаңа сылқ ете қалған, қуанып кетті дейді та, жаңа қызметшісі бар ғой, соның екі көзінің ортасынан сүйді дейді, мына жерінен сүйген ғой. Сүйді де, "Сол хабар шынымен қуанышты болатын болса, сен азатсың" деп айтады дейді анаған жаңа кісі. Анау кетті қуанып азаттылығына. Сонымен Хаджаж келді айтты: "Мен айтқан нәрсенің барлығы негізі керісінше болды" дейді, "бірақ мен малды дем жинап алу керек болды" дейді. "Бұған пайғамбарымыздың өзі рұқсат етті" дейді. Сонда Аббас жаңа қуанып қаттыға, жаңа не хабардан. Негізінде Хайбар алынды дейді. Мұсылмандардың барлығы ол жерден көп олжа иемденді. Алла тағала уәде еткендей, және Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам Сафиямен некелесті дейді. Сөйтті де, "Бұл хабарды менің әйеліме 3 күннен кейін айтты, жолға шығарып жіберші әйелімді" дейді. Бұл бүкіл мал дүниенің бәрін жинап алып алдыға салатты кететін Мәдинаға қарай. Енді 3 күн жүрістен кейін аналар қанша қуса да жете алмайды бәрі. Сөйтіп 3 күн өткеннен кейін Аббас жаңа хабарды келіп радиаллаһу анһу әйеліне айтады: "Бар дереу шыға бер, күйеуіңнің артынан жақсы хабар бар" дейді. Бұл да шыға алмай жүрген әйел. Соны бұл кетеді, Аббас құрайыштар жиналып отқан Мекке қағбаның жанына келеді де айтады: "Ә, құрайыш, Мұхаммед туралы не хабар бар?" дейді ғой. "Мұхаммед бізге келе жатыр" дейді, сүрленіп ше. "Біз оның сазайын біз тарттыратын болдық жақсы" деген кезде: "Ай, сендер осы қателесіп кеттіңдер ау" дейді. "Өйткені маған жеткен хабар бойынша, кеше Хаджаждың айтқаны" дейді, "маған жеткен хабар бойынша Хайбар алынып, пайғамбар салсам бүкіл Хайбардың олжасын иемденді" дейді. Сонда оңбаған Хаджаж бізді алдап кетті. "Сендерден бүкіл қарызын жинап алу үшін ол сол нәрсеге барды" деп айтты дейді. Аналар деген бастарын тас қорлады дейді, жаңағы келмешіліктер ше. Қуанып отырды ғой келеді деп. Осылайша Хaccac ибн Илат радиаллаху анху меккеліктерді сан соқтырып кеткен екен. Осылайша жаңағы Хайбар жорығы бітті. Мұсылмандардан 16 адам шахид болды. Яхудилерден 93 адам. Енді бұл оқиғаға байланысты, осы Хайбар оқиғасына байланысты бірнеше шариғатта заңдар заңдастырылды. Солардың бірі есектің еті харам қылынды. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям имам Муслимде, имам Бухариде келген хадисте Абдулла ибн Умар радиллаху анху айтты: "Анна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям наха яума Хайбар мин ан лухумил хумр ал ахлия". Қолда ұстайтын есектер бар ғой, кәдімгі біз пайдаланып жүрген есек. Соны пайғамбар салсам Хайбар күні харам етті деген хадис келген екен. Яғни есектің етіне бізде шариғатта haram. Керісінше, біздің жақсы көретін етімізді пайғамбар саласам Хайбар күнін істеп берген екен, халал қылып берген екен. Ол не ол? Бұл жылқының еті. Я пайғамбар саласам бізге Хайбар күні есектің етін харам қылды, жылқының етіне рұқсат берді деген имам Бұхариде және Муслимде келген хадис бар екен. Осы Хайбар оқиғасына қатысты болған шариғаттың кейбір заңдары және тағы бір мәселе әйел адамның иддасы бітпейінше оған мүлдем жақындауға, одан некені талап етуге рұқсат емес екендігі тағы осы жорықта белгілі болды. Және әйел адамдардың Алла жолындағы шайқастарға қатысуына рұқсат етілді. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламмен бірге бірнеше әйелдер соғысқа қатысуға келген екен, жорыққа қатысуға. Солардың ішінде медик әйелдер болған екен. Дәрігер әйелдер болған екен. Қаншама сахабаларды емдеуін жасаған сонда әйелдер болған екен. Енді келесі оқиға бұл сол Хайбардан шыққаннан кейін пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Фадак деген жерге барады. Фадак деген мынау Хайбар тұр ғой, сол Хайбардың шығысында шамамен 50-60 шақырым жердегі яһудилердің мекендейтін аймағы. Сол жерге пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның Хайбарды алыпты деген хабары жеткеннен кейін сахабалар жібереді, аналар бірден беріледі ғой, соғыс бастан беріледі. Хайбар алынған болса дейді, онда біз Мұхаммедтің әскеріне төтеп бере алмаймыз дейді. Сондықтан Хайбардағылар қалай келісті, біз де солай келсек, бұлардың да егістік алқаптары үлкен екен. Жылдық өніміміздің тең жартысын сендерге береміз деп келіседі. Сонымен пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам амандықта қалдырады. Одан шығып пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Әл-Қура деген жерге келеді. Әл-Қура жеріне келген кезде бұл жерде яһудилер мен арабтар бірігіп өмір сүреді екен. Сонымен бұлар өліспей беріспейміз деп өздерінше не қылып, жаңағы тырысып көреді. Араларында жекпе-жекке шығатын адамдар бар ма деген сияқты сондай әңгімелер айтады. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Зубайр ибн Ауам жібереді жекпе-жекке шығуға. Аяқтан шыққан яһудиді жермен жексен қылып жібереді. Екінші яһуди шығады, тағы Зубайр шығады, тағы оны өлтіріп тастайды жекпе-жектен. Үшінші яһуди шығады, Али радиаллаху анху шығады, Али оны жеңіп тастайды. Төртінші яһуди шығады, тағы бір сахаба шығады, өлтіреді. Бесінші шығады, алтыншы шығады, 11 адам шығарады. Аналар бар ғой, жаңағы Құранның яһудилері. 11-нің барлығы не істелінеді? Жермен жексен болып күлі көк көшіп кетеді, жаңағы 11 адамның барлығы. Сонымен пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам әрбір адам өлген сайын жекпе-жекте яһудилерден: «Ей яһудилер, исламға, иманға келіңдер, амандықта боласыңдар» деп айтады дейді. Екінші яһуд: «Ей яһудилер, исламға, иманға келіңдер, амандықта боласыңдар. Тоқтата салыңдар» деп атыр. Тоқтата салыңдар, амандықта боласыңдар деп атыр. Негізгі мақсаты пайғамбар адамзатты өлтіру емес. Бірақ адам өзі тілеп алады да сондай нәрселерді. Сол мінекей таң намаздан кейін соңғы шабуыл жасаған кезде Әл-Қураның яһудилері алынды дейді ғой. Сонымен бұлар да сол Хайбар, Фадак сияқты жылдық өнімнің тең жартысын мұсылмандарға беретін болып келісті. Одан кейін Тайма деген жерге барды пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам. Тайма жеріне барған кезде Тайманың яһудилері бірден құшақ жайып қарсы алды дейді. Болды енді ешқандай не жоқ. Соғысатындай бұлар дәрмен жоқ. Сөйтті де бұлар да жылдық өнімнің тең жартысын берді. Көрдіңіздер ма, кеше Алла тағаланың аятын: «Уағадакумуллаху мағанима кафиратан тәхудунаха» деп. Сендерге Алла тағала ең көп түсетін олжаны уәде етті дейді. Міне, ең көп олжа Хайбар жорығында болған олжа екен, тарихтағы ең көп олжа. Бірінен соң бірі барлығын істелініп жатыр, алынып жатыр. Осылайша яһудилердің барлығы түгелдей алынып бітті. Араб жазирасында Құрайыштың ең үлкен жауы үкімет пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам, Құрайыш меккеліктер еді, дұрыс па? Олар 10 жылға келісім шартта. Енді екінші үлкен жауы, іштен ірітіп атқан жауы кім еді? Яһудилер. Олар да бітті. Арабтар бар еді, сырттағы кейбір малауылдың жаңағы жиналып атқан Ғатафан, Анонодың сияқты үлкен, олар да бітті. Араб жазирасы түгелмен не істеді? Түгелмен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның алдында бастарын иді. Болды. Енді қайқа шығу керек? Енді империяларға шығу керек. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Парсы империясына, Шамдағы Византия империясына, Хабашадағы Эфиопия империясына, Наджашилердің империясына, Йемендегі Парсылардың империясына және Мысырдағы Рим империясына, Мұқаукеске енді пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның хаты жолданады. Сол хат жолданбай тұрып, Хайбар жолығынан пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Мәдинаға келіп жатқан кезінде өте бір қуанышты жағдай болады. Ол Жафар ибн Абу Талиб деген осыдан 12 жыл бұрын Efiopiya yerine, Najaşi'nin yerine hicret etip ketken Ali'nin ağası var, Ja'far degen. Yani bir neşe musulmanlar var. Bilemiz hicret etip ketken, Efiopiyaga hicret degen sabahta ötkemiz. Solar'dın barlığı Haybar şayqası günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye kelgen кезде келет. Енді ол келген кезде bir керемет өз алдына bir оқиға болады. Ол оқиға иншалла ертеңгі сабақта жалғасады. Бүгінгі уақыт өтіпті. Субханакаллаху бихамдик ашхаду ан ла илаха илля ант астағфирук ва атубу илейк. Алла тағала баршамызға пайдалы білім берсін. Амин я раббал алим. Аллах.